Кітапхананың ашылғанына көп уақыт болмаса да, тапсырыс аз емес. Ардақ Әбубәкірұлы отбасылық бизнесін үйінен бастапты. Тапсырыс көбейген соң, шағын цех ашқан. Бастапқы кезде қаржылай қиындықтар кездескенімен, бірте-бірте ол кедергілер азайған. Еңбек етем деген жанға әрқашан жол ашық дейді ол. Бұл кәсіпті бастаған себебіміз Қазақстандың жаңа Қазақстанға үлесімізді қосайық деп, ауыл жастарының көпбарына кішкентай да бір пайдамыз тисін деп, Қазақстан бойынша қазіргі таңда ең төменгі бағада жасап тігіліп сатылып жатыр біздің формалар. Сапасы жақсы. Жалпы өзіміздің ұлттық ойынымыз көкпарды брендке айналдыру мақсатында жұмыс жасалып жатыр қазір. Идея енді әр азамат кәсіп бастағысы келгенін ойланады ғой. Саралайды, таңдау жасайды, қай салада конкуренция көп аз деген сияқты. Соны ойлана келе осы көкпарды тоқтатуға бел будем, өйткені көкпарда Қазақстан бойынша тігетін кәсіпкерлер өте аз, ал бұған сұраныс өте көп. Қазақстанда қанша ауыл бар бізде? Әр ауылда бір командадан болғанда санай беріңіз. Біз жалпы өзіміз тігіп үлгермей жатырмыз қазір. Ұлттық өнерді дамытуға үлес қосып жүрген кәсіпкер қазақы ою-өрнектерді қиюластырып, көкпаршыларға киім тігеді. Арнайы дизайн бойынша кескіні жасалады. Тұтынушылардың талабы міндетті түрде ескеріледі. Ал қазіргі таңда мына тігіп атқан формаларымыз осындай мына. Кез келген түсті жазумен, оюмен тапсырыс берушінің дизайны бойынша жасай береміз. Артына жаңағы ауылдың атын, қыран бүркіт түсі, қыран бүркіт, сан десе сан жасай береміз. Сапасы жақсы. Бұлар материалы қандай? Ыстыққа да, суыққа да бірдей төзімді. Материалдар жақсы. Хан материал жақсы. Габардин деген материал жұқа болады, бірақ жаңағыдай жыртылмайды. Көкпар ойына шыдамды. Қыста да, жазда да ол температура таңдамайды. Шеберлердің қолынан шыққан туындылар аз уақыт ішінде еліміздің барлық қалаларына тарап үлгерді. Жыл басынан бері Маңғыстау және Шығыс Қазақстан облыстарынан басқа аймақтардағы көкпаршыларды ұлттық стильдегі киіммен қамтамасыз етіп келеді. Әр облыстарға мынандай шегелер бөліп-бөліп жасап қойған. Сары, жасыл, көк, әр шегеміз біздің бір команда. Яғни мына Жамбыл облысында кемі 14-15 командаға тіктік. Мына Қарағанды облысында кемі 20 командаға тіктік. Мына Талдықорған, Семей, Кереку, Қызылжар, Қостанай, Ақтөбе, Орал, Атырау барлық облыста бармыз. Біздің жалпы түпкі мақсатымыз бүткіл Қазақстанды осы көкпардың кемімен қамтамасыз ету. Қол жетімді бағада. Мысалға бір командаға 12 форма алатын болса, біз 12 қалың бөрікті сол команданың жас шабандоздарына тегін береміз. Ол жеке өзіміздің атымызда. Сыйлық есебінде береміз. Сол Қазақстанның өзіміз ұлттық ойын көкпарды дамыту. Бұл бірінші мақсатымыз сол. Қол жетімді баға. Мен ол жерде байқап отырмын, Маңғыстау облысымен. Иә, Өскеменде жоқпыз, Маңғыстауда жоқпыз, Ақтауда. Қалған облыстың бәрінде бармыз. Шеберханадағы ісмерлер әріптер мен қазақы оюларды алдын ала пішіп, кесіп дайындап қойған. Киімді қажетті өлшемге сай қиып алған соң, оның бетіне оюларды орналастырады. Олар берік орнығу үшін жан-жағы бедерленіп, бастырылып, тағы тігіледі. Ал мынадай жазулар арнайы тігін машинасымен кестеленеді. А мен бүйірде асынамын бөріп тігем. Және қолым бос кезде ана машинаға да арттағы берлоккаға да жеңін резинкаларын салып көмектесем. Ә дегенде қиын болды. Қазір енді қиын екенде барлығы істі артқа сыдырып тастаған жоқпыз. Жұмыс алға, тек алға деп келеатырмыз. Заказдар келіп атып қол тиген жоқ. Үлгеріп атырмыз бәріне. Күндемей, түндемей, құдайға шүкір. Сапалы өнімдерге қай кезде де сұраныс бар. Соңғы тігілген киімдер кеше ғана Ақмола облысына жөнелтілді. Қазіргі тігіліп жатқандары да Ақтөбе қаласына жіберіледі. Ұлттық нақыштағы киімдер ұзақ уақытқа шыдас береді дейді тұтынушылар. Біз Сарысу ауданының көкпаршыларына осы жерден форма алдық. Сапасы жағынан ешқандай сөз жоқ, бәрі жақсы. Көкпаршылар ойын барысында алысады, жұлысады. Сол кезде форманың төзімділігі байқалды. Кәсіпкер жаңа стильде киім тігу ісін дамытуды мақсат етеді. Себебі төзімділік пен ептілікті талап ететін жұмысқа екінің бірі келе бермейді.